Баршаңызға сәлем! Қалдарыңыз қалай? Бұл видеода Пиндуодуоның үш фишкасымен бөлісетін боламын. Алдымен каналға тіркеліп, лайк басып, мені қолдап кетіңіздер. Пиндуодуо сайтында 145 теңгеге үш зат алуға болады. Ол үшін мына жерде тұрған 9 да 9, яғни 99 деген мына кнопканы бассаңыздар, осы жерде үш жерде үш деген жазу барды жазып басып, осы жерде тұрған заттардың үш штугін алсаңыз, 145 теңге, яғни біреуі 1 юань. Осылай өзіңізге қажетті заттарды осы жерден таңдап, мысалы, мына тұрған открывашка, мысалы, үш штугы 3 юань. Ішіне кіріп, отзывтары болса, отзывтарын қарап дегендей, осылай қарап біліп алсаңыз болады. Мінекей, осының бір штугы 1 юань, ал үш штугы 3 юань. Келесі, егер сіз алып сатарлардан емес, фабриканың өзінен алғыңыз келсе, то же самое, мынаның ішіне кіресіздер, 9 да 9 деген жылжытып, именно мынандай иероглифі бар разделге барасыздар. Осындай тұрған, осы жерде тұрғандардың барлығы фабриканың өзінен тікелей алынатын заттар. Осы жерде тұрған барлығы алып сатарлар емес, фабриканың өзінен. Келесі, осы разделді ең соңына қарай жүрсеңіздер, мінекей, бұл жерде сіздер 50%, 70%, 60% скидкадағы заттарды ала аласыз. Мінекей, 19, мына, мысалы, тапочки 19 юань болған, 3 юань. Егер сіз Пиндуодуо сайтынан тек қана бренд заттар, тексерістен өткен заттарды алғыңыз келсе, мына тұрған мешокты басыңыз. Осы мешокты бассаңыздар, осы жерде тұрған барлық товарлар тексерістен өткен, сертификатталған, качествосына гарантия береміз деген магазиндерден ұсынылған товарлар. Егер сіз бұл жерден таңдап алатын болсаңыз, мінекей, стопроцентно бренд, качествосына гарантия береміз деген белгісі бар. Мінекей, астында сапасы 100% жоғары және сіздің складқа да жақын магазин. Отзывтары да өте күшті, өте көп отзывтары бар, живой фотосы, барлығы бар. Және сіздерге өзімнің алған заттарымды распаковка видео түсіріп, видео салмағаныма біраз болды. Соңғы алған заттарымнан, мінекей, осындай баламның туған күніне арналған оформление шариктер. Бұның барлығы келуімен 5200 теңге шықты. Бұның ішінде жаңағы «Happy Birthday» деген там ілуі, баннері, ағылшынша жазуы, мынандай үш, төрт деген екі сан, подсветкалар, оформлениеға қажетті заттың барлығы бар. Мына жерде жанатын светтері, барлығы осының ішіне кіреді. Өте әдемі, өзіме ұнады. Ссылкасын видеоның описаниясына қалдырып кетемін, сол жерден алсаңыздар болады. Және осындай екі штук терезеге ілетіндер алдым, біреуі спальныйға и кухняға, екеуі бірігіп 2000 теңге шықты. Сосын осындай залға, бұл вообще там 800 теңге ма, сондай теңге шықты. Салмағы жеңіл, 100 граммдай. Видеоның соңына дейін көргеніңізге рахмет. Видео пайдалы болса, лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыз.